Украинада 2030 сенесіне қадар ВИЧ-СПИД эпидемиясының ашуы үшін саяси ирадеве ресурслар бар, дейлер сақлық сақлап назерлігінде. Халқара тәшкілатларының мәліматына көре мемлекет хафлы вирус елем күрешінде муафақиет қазанмақта. Сонки 10 ел içinde Украинада вирусқа қаршы девалавны алған хасталарының сайысы 20%-ға артты. Бұның еле оларының тедевилеві үшін шарайтлер тәшкілетілді. ВИЧ хасталары üçün иләжиларының 75%-ны девлет сатын ала, дейлер назерлікті. Люди, які дізналися про свій діагноз, Өз диагнозы ақында білген инсанлар проблеманы өз башына чезмемелі. Бұл үкімді гіл. Дүнияда 19,5 миллион инсан давалавны ала, веспедден өлгенлерінің сайысы 2 қат эксілді. Антиретровирус иләджіларыны ичкен инсанлар вирусны жайрамай ве ади аятарзыны яшай. Украинада более 80 бинден зиеді инсан бар. Четверть миллиона человек. Муафақиятымыз саясында 250 бин инсан сақ қалмалы. СПИД эпидемиясыны тоқтатмақ керекміз. Есас индикаторлар бойынша 2020 сенесі. Инсанларын 100%-ны девалав или төменлемек керек. Балачықлар сақламалмалы ве инсанлар ВИЧ-ке хасталанмамалы.